Мемлекет негізі жанұя, қоғамдағы татулық пен елдегі бірліктің нышаны әрқашан отбасынан басталады. Сондықтан болар, ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің деген тәмсіл қалыптасқан. Әрдайым шаңырақ шаттығы мен татулықтың түп қазығы саналатын әулеттегі ата мен әже рөлі тіпті ерекше. Атаның ақылы мен әженің әлдие әр балаға нәр беріп, түп сананы тура жолға бағыттайды. Осындай қазыналы қариялардың батасын алып жүрген, қазақи құндылықтарды ұрпағының бойына дәріптеген Мәделхановтар әулеті көпке үлгі. Мәделхановтар жанұясы оңтүстік өлкенің Шалғайындағы Созақ ауданы Қарқұры ауылының тұрғындары. Отбасының тірегі Мәделхан Асанов 1955 жылы дүниеге келген. Жастайынан ауыр жұмыстарда істеген ол, Таукент елді мекенінде 12 жыл инженер болып зейнетке шыққан. 1972 жылы 10 класты бітірдік. Сөйтіп өмір жолын Алматыда мединституттан бастадым. Одан сәті болмай құлап қап училищеге түстім. СПТУ 31 деген Түркістандағы. Сол СПТУ 31-ді бітіргеннен кейін Шымкент ауыл шаруашылық техникумы Сапқос техникум деген Тассайда соған барып, оқуға түстім. Оны ортасында 2 жыл армиямды бітіріп көп, содан кейін жалғастырып, 1979 жылы сол ауыл шаруашылық техникумын бітірдім. Инженер-механик мамандығы бойынша. Содан 79 жылы Сапқос Қарағұр, қазіргі Қарағұр ауылы, бұрынғы Сапқос Енгілісте, өмір жолын жұмысымды бастадым. Содан 79 жылы майдан бастап, 2005 жылы июньге дейін сол Қарағұр ауылында, бұрынғы Енгіліс атында Сапқозда, механик болып істедім, бухгалтер болып істедім. Не керек, сол мамандығым бойынша 2005 жылы Таукент елді мекеніне жұмысқа ауыстым. Сөйтіп Таукент елді мекенінде 2005 жылдан 2018-дің май айына дейін 12 жыл 6 ай қызмет жасадым. Инженер тек безопасность деген мамандығы бойынша. Сөйтіп қазір сол 2018 жылдан зейнеткермін. Отбасы тек бір ғана адамға артылған жүк емес. Ол өте қажетті. Еш нәрсемен өзгертуге болмайтын өмірлік баспалдақ. Мәделхан ата ердің жұмысы түзде демекші, өмірінің көп бөлігін жұмыста өткізген. Десе де әкенің жылуы мен мерімін балаларыма беруге тырыстым, дейді ол. Өзіміздің үйдің жұмысынан көрі жаңағы өндірістік жұмысымызды бірінші неге қойдық. Ол ешқандай ол үйдің жағдайын ойлау деген бізде болмаған. Тек қана сапқоздың жұмысы ұра қаяққа жұмсайды, сояққа барып жүрдік. Ол үйімізде бала шағамызды Құдайға шүкір детсад болды ол кезде. Әкеміз, шешеміз тірі болды. Шешеміздің жаңағы несінде осы балаларымыз барлығы өмір сүрді ғой. Біз баланың тәрбиесін қандай болатындығын кейін сезіп адымыз, қазір немерелі болған уақытта. Ал сол кездегі тәрбие тек қана ата-анамызда болды. Біз былайша айтқанда ол баламызға мынандай деген тәрбие бере алған жоқпыз. Құдайға шүкір сол анамыз бен әкеміздің тәрбиесімен өскен балалар осы қазір. Мәделхан Асановтың жары Ақсұлу Айдарқызымен отау құрғанына 45 жыл. Дүниеге 3 ұл 1 қыз әкелген олар бүгінде 12 немере сүйіп отыр. 4 перзентті Түркістан қаласындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің түлектері. Әкенің тәлімі мен ананың мерімін бойына сіңіріп өскен олар Қазақстанның өркендеуіне ерекше үлес қосуда. Үлкен ұлы Мәделханұлы Бақытжан жеке кәсіпкер, екінші ұлы Нұржан республикалық ана тілі газетінің дизайнері, ал Жасұлан Мәделханұлы болса, бүтін бір ұлт тәрбиелеп отырған педагог. Енем болды. Енемнің шешесі, мамасы болды үйде. Сол екі апа, біз жұмыс істедік. Екі апа балдарды қарады, өсірді, біз жоқта. Осылар қайтқан кезде балдар ересек болып қалды, енді алды студент. Одан кейін арты сәл майдалау, одан кейін бірін-бірі қарап әйтеуір жетілді ғой енді. Екі апа болды, олардың тәрбиесін көрдік. Енем қатал болған жоқ, өте ақкөңіл,
өте жақсы кісі болды. 88-ге кеп қайтты өмірден. Ол кісінің мамасы 93-ге кеп қайтты бір ғасыр. Сол кісілердің тәрбиесінде сол қызындай боп өстік қой, бізге білмегенімізді үйретіп. Мәделхан Асанов зейнеттік демалысқа шықса да тынымсыз тіршілік етуде. Үйінде шағын бақша егіп, немерелеріне нағыз дәруменге толы жеміс пен көкөніс беруде. Қазіргі табиғи артық қоспасыз азық-түлік табу қиын, ал үйдің өнімін тұтынған балалардың денсаулығы мықты болары хақ. Оның үстіне бұл да екі қарияға ермек, әрі егде жастағы адамдар үшін физикалық белсенділік өте маңызды. Бау-бақша дегеніміз өзіндік ерекше құбылыс. Оны күтіп баптау, әркез суарып арам шөптерін жылу, қажырлы еңбекті қажет етеді. Үнемі жүздер жылы бұқсылердің. Ашыланып, қабақ деп жүген көрмейсің. Үйіне келсең бір көңіл көтеріліп, емен жарқын әңгімелесесің. Ешқандай оғаш бөтен қылық көрсетілмеген. Сосын бұқсылердің жайдарлығы өте қарапайымдылығы. Ешқандай кіші екенсің, үлкен екенсің демейді, бәрі бір өз орнынан тұрып, сәлем беріп, сен жоғары отырғызып, кіші болсаң да, емен жақын әңгімелесіп, біз былай айтқан уақытта кішкене мынау шет тарқатып аламыз деген сияқты мәселе. Сосын бұл кісілердің несі еңбекқорлығы. Таңның алдынан қысы жазы көрші болғасын көріп отырам. Таң атпай, қысы бойы қорада малды жайғау, немесе мынау отын дайындау, қысқа қарай әртүрлі шаруалар жасау, бау-бақшаны сору деген сияқты үлкен міндеттерді тынбай істейді бұл кісілерге. Біздің осы ағамызбен, жеңгемізде, өзі келімен інімізде сондай әрекет істейді. Одан кейін тағы өнек алатын жағдай, бұл үйде атасында, әжесінде, әкесінде, шешесінде, немересінің бәрін бірге өмір сүріп жатқан қандай татулық деп саттай қызығуға болады. Сосын мынау бала шағасының тәрбиесіне қатты көңіл бөледі. Ең қараңыздар, біз көп жағдайда жалпы елде бала тәрбиесіне мән бермей жатамыз ғой. Біздің қазақтың той тұмындағы көп мән береді, кейде бала үйді қалып қойып жатады деген сияқты мәселе. Бұл кісілерде үнемі бала тәрбиесі назарда. Мектепке уақытына барады, әкеліп сабақ оқытады деген сияқты нәрселердің бәрін үнемі атасы, әжесі, немесе мынау әкесі, шешесі сол қасында жүреді. Адал ниет, ақ батасы мен айналасын арайландырған, жүрегі махаббат пен шапағаттан жаралған ата мен әже шаңырақтың берекесі. Өнегелі өмірдің сыны мен сыры жайлы, шырайлы шежіре шертетін тірі тарих. Өмірден көргені мен түйгені мол қариялар тәрбиелеген баланың ең алдымен тілі тез шығады. Өйткені ата мен әже немерелеріне ересек адамдай қарым қатынас жасайды, әңгіме дүкен құрады. Сол себепті әже тәрбиелеген бала сөздің қадірін біледі, орнымен сөйлеп өзіне сенімді болады. Немересін баласынан ыстық көретін Мәделхан ата мен Ақсұлу апа кішкентай қарадомалақтарын бір елі қастарынан тастамайды, тіпті сабақтарын қадағалап, тағамдарын да өздері дайындап береді. Мен 5-ші сыныпта оқимын. Қарағы жалпы білім беретін мектебінде оқимын. Менің өте жақсы көретін сабағым әдебиет, және мен атамның қызымын. Ал мен болсам Ақжанмын, мен 4-ші сыныпта оқимын. Мен де қарағы жалпы білім беретін мектебінде оқимын, және мен әкемнің қызымын. Жақсы көретін сабағым математика. Мен болашақта дәрігер болғым келеді. Мен дәрігер мамандығын қатты жақсы көремін. Мен сурет салғанды жақсы көремін. Өйткені пейзаж және де адамдардың суреті, портрет соларды салғанды өте жақсы көремін. Мәделхановтар әулеті елге еңбекқорлығымен сыйлы. Олардың басты құндылығы адал қызмет етіп, тәрбиелі де саналы ұрпақ жалғастыру. Өзім қатар өскен, бірге қатар жүрген өте патриот. Армияға қазіргі жағдайда балаларды армияға апаруға күштеп зорлап апарсаң да апарамайсың. Бұл екі шешесі қалып тұрғанның өзінде құжаттарын алып, мен армияға барамын деп, армияға барып, екі жыл армияда службада өткізіп, келіп осында қызмет істеді. Сапқоздың кезінде сапқозда жұмыс істеді. Үлгілі отбасы, бұнда өздерінде дәл өзінің отбасында 3 ұл, 1 қыз
тәрбиелеп өсіріп, үш ұлы да, қызы да жоғарғы білімді өз істерінің мамандары. Шаңыраққа кірген сәттен ерекше бір жылулық сезілді. Өйткені қазақи салт-дәстүрді сақтаған отбасы қонақты құдайындай сыйлайды. Үйге келген мейманға қабақ шытпай, ыстық тағамын ұсынатын әулеттің кіші келіні қаламқас. Әйел қырық шырақты деген сөз тап осы жанға арналғандай. Себебі өзі көп балалана, аяулы жар, үлгілі келін. Сондай-ақ білікті маман. Күнделікті таңғы жетіден басылатын оның атқарар тірлігі аз емес. Десе де келін әрі ана болған соң бәріне үлгіруім қажет дейді ол. Күнделікті тіршілігіміз осы. Таңертең тұрамыз ерте жетіде. Балашағамыздың барлығын оятып, ата-енеміз балашағамызбен шай тамағымызды ішеміз таңғасымызды. Көпшілердің шайын беремін. Одан мына балаларды балабақшаға апарамыз, өзіміз жұмысқа барамыз. Сол жаңа әйел адам 40 шақты дейді. Сол күнделікті отбасымыздың асауқатын дайындап, жұмысымызды жасап жатырмыз балашағамыздың қамы деп. Сол кешке дейін тынбаймыз енді. Ауылда тұрғаннан кейін, ауылдық жерде үйдің жұмысы бар, сырттың жұмысы бар. Соның барлығын үйлестіріп, алып шығуға тырысамыз. Келіндік міндетімізді енді ата-енеміздің алдында, отбасымыздың алдында жақсы орындауға тырысып жүрміз. Әйел адамның енді шаруасы бітпейді ғой, соған барынша талпынып, әйтеуір жұмысымызды жасап жатқан жайымыз бар. Осы үйдің әулеттің кіші келінімін, үш ұл бар. Ата-енемнің қолындамын, кенже келіні болғаннан кейін. Екі абысыным бар. Ол кісілер енді қалада тұрады. Анда-санда жазғы уақыттарда демалысқа келіп тұрады балашағалармен. Сол үйдегі барлық жаңағы үлкен ата-енемізбен отырғаннан кейін шаруаның барлығын сол енеміз үйретті. Осы үйге келін болып түскен беттен бастап осы үйдің жаңағы барлық тәрбиесін алып келе жатырмыз. Сол кісіден барлығын алып үйреніп жатырмын. Жаңа келін құл емес деп айтып жатады ғой. Олай емес, мен ол пікірге қосылмаймын. Бұл өзімнің отбасым, өзімнің балашағам. Сондықтан ол маған ешқандай ауырлық туғызбайды. Өзімнің жұмысым, күнделікті міндетім деп білемін енді. Ол пікірге онша қосыла бермеймін. Жас келіндерге барынша жас отбасы болғаннан кейін кішкене қиыншылықтар болады ғой, бірақ сонда да шыдамдылықпен, сабырлықпен қарап отбасыға жаңаға судай батып, тастай батып, судай сіңіп, үйлесіп кетуге тырысамын. Тырысын деп айтамын жастарға. Үлгілі, өнегелі отбасылардың, үлкен әулеттің келіндері бола берсін деп сондай тілек айтамын. Қай уақытта да әрбір жанның өмірінде отбасы деген ұғым ерекше рөлге ие. Бірге күліп, қуанышта ортақ, жабырқау сәтте жұмылатын жақынның орны әрқашан ерекше. Сондықтан отан отбасынан басталатынын ұмытпағанымыз абзал.